Халықты тұрғын үй қамту мәселесі өзекті. Өңірде бұл бағытта біраз шаруа атқарылды. Облыс орталығында ғана емес, аудандарда да кезекте тұрған адамдар үшін үй салынып жатыр. Мәселен, Ойылда биыл 6 үйдің құрылысы жүргізілді. Қазір жұмыстың көбі бітіп, азық алған. Мұнда жас мамандар мен аз қамтылған отбасылар қоныстанады. Аудандағы бұл құрылыс биыл мамыр айында басталды. Әр үйдің аумағы шамамен 64 шаршы метр болады. Қазіргі кезде құрылыстың негізгі бөлігі аяқталған. Тек газ, су құбырын жүргізу, кәріз жүйесі мен шатырының жаншағын бекіту жұмысы қалды. Сметалық құны бұл үйдің 56 миллион теңге. Бұл үй енді биіктігі 2,80, онда онғы, былай Г-образный үй, төбесі металлочерепица. Силикат, ғондық, мин плита, сосын жар, ракушняктан салынған. Фундамента линзеншіні, арматурасымен, армируйте етіп құйылған. Құрылыс жұмыстарына жергілікті тұрғындар тартылған. Олар бұл істе тәжірибелі. Талай тапсырысты қабылдап, жұмысын уақытылы орындаған құрылысшылар 90 айына дейін адамдардың қоныс тойын тойлауы үшін бар күш жігерін салып жатыр. Осы жақта рабочим, аудан тұрғынын. Үйді түгі жаптық, бәрін істеп, обойникс бәрін істедік, енді есіктер қалды, жұмыс жүріп жатыр алға қарай. Әлеуметтік жағынан осал топқа көп балалы анаға жас мамандарға берілетін үйлері алдағы уақытта белгілі болады. Жалпы ауданда 250 адам баспана кезегінде тұр. Қажеттілікті өтеу үшін екі қабатты 8 пәтерлі үйде салынып жатыр. Дәл осындай жоба алдағы уақытта жалғаса береді. Қуат Құдайберген, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.